кіп-кішкентай Жасмин сахнада. Ал, сәтлік тілейміз. Бәрі жақсы болады, бәрі жақсы болады, мойындамаңыз. Жанар ханым, бұрлай! Жанар! Бұрлай! Не болды, не болды саған? Мұң айудан жоқ себебі, себебі жоқ. Не болды, не болды, не болды, не болды саған? Өмір ұзақ жол, жұғатып алма. Көз тосы жолда, жүрігіне сұра. Не деген мінез мұнау? Бұрлайық, тәлім көрлер! Басайық, басайық, басайық! Айда берсін, айда берсін жар! Сен өзіңді алдайсың, алмағашы болмайсын дейді олар. Не болды, не болды, не болды, не болды саған. Керемет. Жанар Дугалова, кішкентай кезіндегі. Атың кім болады? Менің атым Тузелова Жасмина, 9 жастамын, Нұр-Сұлтан қаласы. Болды, бір жақсы, өтті, өтті басы, жобада. Не деген сүйкімді, не деген тәтті қызсың. Рахмет. Қош келдім. Сіздер жаңа көрген жоқсыздар, финалын қалай керемет жасады, я? Билеп тұрып айтты ма? Тағы бір көрекші, я? Бірі, соңғы қайырманы. Әріптестерім көрсін. Жанар, өзінде шығып бір билейтінің бар еді ғой. Кішкенте Жанар мен үлкен Жанарды көрек. Ендеше кеттік бірге айтайық. Жанар ханмен бірге шырқайды қазір. Жасмин, менің тобыма қосылғаныңа өте қуаныштымын. Басқа тәлімгерлерінің бұрылмағаны маған тіптен жақсы болды. Жанар әпкесімен бір сахнада өнер көрсетін Жасминаның құрметіне ду, қол, шапалақ, бәрекелді. Қазір Жасмина көрсетші қалай айту керек екен Жанар әпкеңе. Дастан, белесең тіпті керемет болады енді. Мәә, патан соқыма жүрекші. Өткені қатты өкініп тұрсың ғой бұрылмағаныңа, мен білем, білем. Үстей сезініп тұрсың ба? Әрине. Қараш қандай әдемі Жасмин. Көздеріңіз бізде, құлақтарыңыз әсем әуінде. Сазын солпас! Сахнада Қазақстанның болашақ жарық жұлдызы Жасмин Тузелова. Және подтанцовкасы Дастан. Кеттік! Сен өзіңді алдайсың, арманға жет алмайсың дейді олар. Шынбақалықта жалғайсың, жолдыз болып жанбайсың. Жандырға шыға алмайсың, сандырға шыға алмайсың дейді олар. Айта берсін, айта берсін олар. Бұл әлеміз кермейді, қолында түкермейді дейді олар. Әдейді әсе мұндайсың, сондайсың, кен бірінші болмайсың дейді олар. Ол не болды, не болды, не болды, не болды саған? Мұң айудың жоқ себебі, себебі жоқ. Не болды, не болды, не болды, не болды саған? Өмір ұзақ жол, жоғалтып алма, көзің осы жолда, жүрігі сұра, басқа
баладан Супер! Тогда сұрақтарыңыз болса, қоя беріңіздер. Одан кейін Жасмин көрімізде. Сұрақтар туралы. Жасмин аға сұрақ қоймаймыз, тек тілек айтамыз. Жасмин аға жарқын болашақ тілейміз. Жанар апасындай, Маржан әпкесіндей Қазақстанның туын биікке ұстап жүретін сондай қазақтың қарадамалақ қызы болсын деп. Қазақстан дауысы балалар жобасына қош келдің дейміз. Ал ары қарай Жанар әпкеңмен жұмыс істейсің. Вау! Сен бүгін бақыттысың. Жанар Дугалов әпкемен бірге. Орындадың. Саған көмек берген Дастан Оразбеков қандай билет. Енді сахнаға шығатын болсаң, Дастан ағаңды шақыруды ұмытпа. Көрдің бе қалай керемет билет артында? Маған өте ұнады сен өнерін. Керемет көңілі сыйлағандарыңыз үшін үлкен рахмет. Саған тек қана сәттілік тілейміз. Таланттысың, дарындысың, мынандайсың. Рахмет. Рахмет. Жасминнің құрметіне дуғол шапалақ соғып қояйық. Сәттілік тілейік. Жасмин, қош келдің мен тобыма. Ал бәріміз бірге осы бақылын жасайықшы. Кеттік. Жасмин, көп рахмет. Мен қолым сыймай деген бұл. Келе ғой мен. Жарайсың. Менің тобыма қош келдің. Жарайсың. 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 О, жасып қалдық. Керемет қыз. Ал Жанар Дугалованың мықтысы Жасмина! Ай, балалар, дарайсын, дарайсын. Ой, алтын айналайын, балалар. Қаймын ба? Ой, жұлдыз бол, айналайын. Айналайын. Қалайсың? Жақсы. Қуаныштысың ба? Өте қуаныштымын. Шын ба? Иә. Аа, дейсің? Міне, нағыз қуаныш осы. Тамаша. Енді бізді келесі кезең таңғалдырасың ба? Иә. Сөз бересің бе? Сөз берем. Болды, күтеміз. Ендеше сәттілік тілейміз. Жанар, саған мыңда бір рахмет осындай ән жазғаныңа. Жалпы бұл ән менің өмірімде ерекше орын алады. Өйткені әлі күнге дейін көптеген спортшылар маған хаттар жазып, Жанар әпке, сізге осындай ән жазғаныңыз үшін көп рахмет. Мен рингқа шығудың алдында осы әнді тыңдаймын. Өзімді өзім жігерлендіремін дейді. Сондықтан да бұл ән шынымен де бір емдік қасиеті бар. Мен жалпы өзімнің әндерімді тыңдамаймын. Дегенмен көңілім түсіп кеткенде осы бір әнімді тыңдаймын да, бұл әнді жазған мен ғой, бұл сөздерді тапқан мен ғой деп өзімді өзім қуаттандырып аламын. Шапалақ соғып қояйықшы. Браво!